Мен Айгүл Дүйсенова, Ақтөбе облысының үкіметтік емес ұйымдар қауымдастығының президенті. Биылғы жылы біздің ұйым азаматтық бастамаларды қолдау орталығының мемлекеттік грантын иегері атанып, ауылдағы азаматтық бастамаларды дамытуға бағытталған шаралар кешенін ұйымдастыру жобасын жүзеге асырды. Жобаның мақсаты 500 мың теңге шағын гранттар бөлу арқылы халықтың өмір сүру сапасын арттыруға, жергілікті қоғамдастықтың өзекті мәселелерін шешуге бағытталған ауыл бастамаларын дамытудағы көшбасшылардың 60 өзекті заманауи жобасын қолдау. Жеңімпаздардың жобалары Қазақстан бойынша келесі бағыттар бойынша жүзеге асырылды. Ауыл халқының цифрлық және қаржылық сауаттылығын арттыру, денсаулық сақтау, дене шынықтыру және спорт саласындағы бастамаларды қолдау, жасыл технологиялар, экологиялық мәселелерді шешу, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, ауылда кәсіпкерлікті дамыту, ауылда жұмыс орындарын құру, әлеуметтік мәселелерді шешу, кооперация, келісімшарттық фермерлікті насихаттау. Ауылдағы әлеуметтік жобалардың сапалы орындалуын атап өтіп, олардың үздіктерін ұсынғым келеді.